Академик Жолмұхан Түркпенұлының 200-ден аса педагогика, психология саласындағы ғылыми еңбектері елдегі жоғары оқу орындарының негізгі бағдарламасына айналды. Онда педагогика, психология ғылымының қыр-сыры жіті қаралып, қазіргі білім беру үрдісіндегі технологиялар қарастырылған. Ғалымның мерейлі 80 жасына орай ұйымдастырылған бүгінгі халықаралық ғылыми жиынға замандастары, әріптестері жиналды. Жалпы психология, жалпы педагогика, сонымен қатар педагогика мен психологияның түйіндесетін жерлері ол орта мектепте және жоғары оқу орындағы оқыту процесі мен тәлім тәрбие сабақтастығы. Осындай үлкен бір келелі кешенді жұмыстардың зерттелуінде бұл кісі көптеген кітаптар жазды. Бұл кісінің оқу құралдары, бұл кісінің мақалалары қазір республикадан тыс алыс жақын шет елдердегі осы педагогика психология саласындағы үлкен ғалымдарға танымал.